Шымкентте жыландар көбейе бастаған бауырмен жорғалаушылар аулалардан, үйлерден және қосалқы бөлмелерден табылған. Жыл басынан бері құтқару қызметіне үйреленген тұрғындардан 120 қоңырау түскен. Сарапшылар бауырмен жорғалаушылардың белсенділігінің жоғарылауын аймақта қалыптасқан қауіптен тыс ыстықпен байланыстырады. Жыландар салқын және ылғалды жерлерді іздеп үйлерге кіріп кетеді. Әдетте олар агрессивті емес, бірақ арасында улулар да бар. Күн ыстық, сондықтан олар тығылып жүр. Оны көрген кезде дереу 112 нөміріне хабарласу керек. Біз оны ұстап алып, банкаға салып, қауіпсіз жерге жеткіземіз. Біз оларды өлтірмейміз, оларға тиіспейміз. Табиғат оны осылай жаратқандықтан олардың да бұл өмірде атқаратын қызметі бар. Баласын мешіттің қамқорлығына қалдырып, Кореяға жұмысқа кетіп қалған. Бұл жағдайда Түркістан облысының прокуратурасы хабарлады. Мешіт қызметкерлерінің қамқорлығына әртүрлі жастағы 20 бала берілген. Мұндай фактілер отбасылық, тұрмыстық, зорлық-зомбылықтың алдын алу мақсатында өткізілетін іс-шаралар барысында белгілі болды. Жетісай және Төле би аудандарында уәкілетті органдардың назарына тыс қалған 250 отбасы мешіттен көмек сұраған. Оның ішінде 20 баланың ата-анасы түрлі себептермен мешіттерге қалдырған. Аталған отбасылармен сөйлесу барысында олардың қарапайым мемлекеттік көмек алу процедураларын білмейтіні мәлім болды. Сондай-ақ 1,5 мыңнан астам бала ешбір ресми құжатсыз туыстарына берілген. Қазір балаларды ата-анасына қайтару жұмыстары жүріп жатыр. Шардара ауданының өзінде 215 кәмелетке толмағанның ата-аналары өздеріне заңмен жүктелген тәрбиелеу жөніндегі міндеттерін орындамай, түрлі отбасылық себептермен өз балаларын туыстарына заңда белгіленген тәртіпке қайшы қалдырған. Прокуратура тарапынан уәкілетті органдарға заңнама түсіндіріп, көмек көрсету және кемшіліктерді жою туралы тапсырмалар берілді. Бұл бағыттағы жұмыстар жалғасуда және прокуратураның бақылауында. Түркістан облысында таза Қазақстан акциясы аясында 6 мыңнан астам заң бұзушылық анықталды. Оның ішінде 251 құқық бұзушылық бейнебақылау камералары арқылы анықталған. Сондай-ақ шара аясында тәртіп сақшылары құзырлы мемлекеттік органдармен және қоғамдық көмекшілермен бірлесе отырып, тұрғындарға абаттандыру ережелерін бұзуға және белгіленбеген орындарға қоқыс тастауға болмайтынын түсіндіру жұмыстарын ұйымдастырды. Жалпы жыл басынан бері полицейлер нөлдік төзімділік қағидаты бойынша облыста 19 мыңға жуық әкімшілік құқық бұзушылықты анықтаған. Мәселен, жалпы пайдалану орындарын ластаған үшін 11,581 адам, абаттандыру ережелерін бұзған үшін 4,112 адам жауапкершілікке тартылды. 4 мыңға жуық адамға ескерту жасалды. Көгалдандыру және қоршаған ортаны жақсарту жұмыстарын жандандыруға бағытталған таза Қазақстан ауқымды экологиялық акциясы барысында Түркістан облысының полицейлері 6,622 құқық бұзушыны жауапкершілікке тартты. Мәселен, Сайрам ауданында тәртіп сақшылары кәріз суды белгіленбеген жерге ағызып жатқан көлік жүргізушісін анықтады. Полиция көлікті айып тұрағына қойды.